Сәлем, балалар. Бүгінгі сабақта барлықтарын көргеніме қуаныштымын. Және біз сендермен бүгін дүниежүзі тарихы бойынша тестер талдайтын боламыз. Қазіргі уақытта балалар білесіңдер, формат ауысып жатыр. Және біз сол жаңа форматтағы тапқан тестімізді көрсетіп жатырмыз сендерге. Ол шыннан де нағыз ұбт-дан алынған сұрақтар. Так что бұл сендерге пайдалы болатын шығар деген ойдамын. Хуанхэ өзенінің төменгі ағысында бізіп 2-ші мыңжылдықта пайда болған мемлекет дейді балалар. Жалпы бізде Хуанхэ дегеніміз, Хуанхэ Янцзы, ол Қытайда орналасқан, және ол жердегі ең алғашқы Хуанхэ өзеніндегі бізіп 2-ші мыңжылдықта пайда болған Шан-Ин мемлекеті еді деп айтамыз. Және осы Шан-Ин мемлекеті ең алғашқы мемлекеттер болып құрылған. Ал қызыл раушандар мен ақ раушандар соғысы болған ел ол Англияда 15-ші ғасырда азаматтық соғыс болған, және ол жерде йорктар мен ланкестерлердің соғысының нәтижесінде бұл жерде 7-ші Генрих жаңа әулет, ол Тюдор әулетінің негізін қалайтын соғыс еді. Киев Русының құрылған туралы бағзы замандар хикаясы шығармасының авторы болар ол Нестор. Және ол жерде балар біздің қыпшақтармен күрескені туралы жазылған еді, осы Киев Русының осында несі. 1793 жылы 24 маусымда француз конвенті ол жаңа күнтізбет қабылдау керек, жаңа республикалық күнтізбет қабылдайды деген жауабы бұл жерде дұрыс болады. Ол француз революциясының нәтижесінде осындай жаңа өзгерістер болады. Атақты джаз музыкасының бағыттағы әншісі балар, бұл жерде бізде Фиджеральд болу керек, болмаса, бұл жерде Фиджеральд деген не, болмаса, ол бізде Луи Армстронг болу керек, осы джаз музыкасы Америкада, Нью-Орлеанда 20-шы ғасырда пайда болатын жаңа бағыт еді. Оңтүстік Азиядағы, аймағындағы Кашмир жері үшін жанжалдасқан мемлекеттер балар, бұл жерде Үндістан мен Пакистан. Үндістан мен Пакистанның 47 жылы балар олар бір мемлекетке болған, бірақ 47 жылдан кейін олар екіге бөлініп, Пакистан бөлек шыққан, Үндістан бөлек шыққан. Соның нәтижесінде Үндістанда, Пакистанда мұсылмандар тұрған, үндістерде көбінше үндістер тұрған, 98 жылы екеуінде де ядролық қару болады. Және бүгінгі күнге дейін олар Джаму Кашмир үшін шайқасады, бір кезде де конфликт эскалация болады. 45 жылы 23 ақпанда Германияға соғыс жариялаған мемлекет, ол бізде Түркия болу керек. Түркия не үшін сол себепті соншалықты кеш бастады? Негізінде Түркия өзі 19 ғасырдан түріктермен, және немістермен жақсы қарым-қатынас қалыптасып қалған еді. Және Түркия көп уақыт осы Германия жақта болайын ба, болмайын ба деген сияқты идея, себебі бірінші дүниежүзілік соғыста да болған. Және екінші дүниежүзілік соғыста бұл осы жағдайды қалыптасам ба, қалыптаспайын ба деп ойланып, тек қана 45 жылы 23 ақпанда ғана жариялайды, то есть практически соңында. 72 жылы жазда Симла келісіміне қол қойған елдер балар, ол бізде тағы да Үндістан мен Пакистан болады. Ол келісім шарты, ол екінші Үнді-Пакистан соғысының нәтижесінде қойылған келісім шарттардың бірі еді. Оқиғаларды дұрыс хронологиялық ретімен қойыңыздар дейді. Бірінші дүниежүзілік соғыс, НАТО және КСРО-ның құрылуы. Бірінші дүниежүзілік соғыс балар 1914-1918, НАТО-ның құрылуы 49, КСРО-ның құрылуы 22 жыл. Ну, понятное дело, бұл жерде 1-3-2 болу керек. 1-3-2 дегеніміз жауабы Е екен. Шығыс Рим империясының құрамында кірді. Шығыс Рим империясы, ол бізде балар шығыс бөлігі, Египет, Фракия деген сияқты жерлер болу керек еді. Африканың солтүстігі, Балқан түбегі, Египет, Азиядағы Рим иеліктері деген сияқты жауаптар дұрыс болады. Ц болады бұл жерде жауаптары. Ежелгі шығыс Рим империясы бізде тағы да Византия деген атаумен танымалы. Константин кезінде Рим империясының астанасы, Рим қаласынан Византия қаласына, кейін оны Константинополь деп атайды, және сол Константинопольге көшеді. Ежелгі Римдегі 2-ші Пуни соғысында басқарған Карфаген талантты қолбасшы, ол Ганнибал. Ганнибал Антепортес дейді, Ганнибал Уварот деген сияқты, ол осы Ганнибалды практически Римға дейін келген, Альпы тауының өзінің әскерлерін алып өткен, осы Ганнибал деп есептеледі. 3 пуни соғысы болады, сол екіншісінде Ганнибал. 14-ші ғасырда дүние жүзіндегі ең алғашқы мануфактура ашылған қала балар, ол Флоренция, Италияда болу керек, мұның жауабы Д болады. Флоренция ең алғашқы еркін коммуналардың бірі болады. Ең ол жерде қайта өрлеу дәуірі де, мануфактура да, капиталистік қарым-қатынастар да тез және бірінші болып дамиды.
Рим республикасындағы атқарушы өкімет билігін жүргізушілер балар атқарушы билік дейтін болсақ, ол магистрат, заң шығаратын көбінесе сенаторлар. Ал магистратта балар, сенатор болу үшін сен магистратта бір жыл тегін істеуің керек еді, иә? Магистрат дегеніміз осы атқарушы билікті көрсетеді. Атақты поляк композитор Фридрих Шопен өмір сүрген ғасыр, балар, Фридрих Шопен дегендеріміз ол 19-шы ғасырда өмір сүрген. Фридрих Шопен дегеніміз өзі поляк, революция этюда деген сияқты музыкалық шығармаларының авторы. Монголияда 32 жыл басқарған тұлға балар, ол Цзэдэнбал болу керек, жауабы А екен бұл жерде. Ол балар Цзэдэнбал Монголияның бүгінгі күн ретінде қалыптасқаны үшін өте үлкен үлес қосқан, өте қаталы кісі болған, дегенмен көп монголдар ол кісіні құрметтеді және дұрыс басқарған деп санайды. Балқан түбегіндегі саяси шекараны анықтайтын Лондон бітім шартына қойылған жыл. Лондон бітім шарты балар бірінші Балқан соғысынан кейін, 1912 жылғы соғыстан кейін, 1913 жылы қойылады. Бірақ 1913 жылы ол жерде екінші Балқан соғысы басталады. Одан кейін ол жерде бірінші дүниежүзілік соғыс басталатын еді. 1954 жылы Алжир халқына қарсы соғыс бастаған ел балар, ол жерде Алжир Францияның отары болған және сол Алжирға қарсы Франция соғыс бастайды. Ол жерде оның нәтижесі Алжирдің тәуелсіздігін алумен аяқталады. 16-шы ғасырда Әмір Темірдің шөбересі Бабыр құрды дейді. Ол балар бізде нені құрады? 1526 жылы Дели Султанатын Бабыр деген кісі құрады. Және соңғы басқарушы Дели Султанаты дедім ба, балар кешесіндер, Ұлы Моғол империясы, одан алдын өмір сүрген мемлекет ол Дели Султанаты болады. Ал Бабыр Ұлы Моғол империясын құрады. Соңғы басқарушы балар Аурангзеп деген кісі болады. Өндірісте техникаларды ұдайы үдемілі түрде пайдалану. Так, урбанизация, модернизация, демократизация, индустриализация, секуляризация. Бұл сөздердің мағынасын түсіндіріп кетейік. Урбанизация дегеніміз балар ауылдан қалаға көшу процесі. Модернизация дегеніміз жаңа нәрсені енгізу, жаңарту, демократияландыру, демократиялық қағидаларды енгізу. Индустриализация бұл жерде техниканы қолдану. Секуляризация ол шіркеуді билігін шектеу және мемлекеттің ісіне араласпау. Не бұл жерде балар индустриализация болу керек. 150-ге жуық еңбегі 45-тен астам астрономия мен математикаға арнаған энциклопедист ғалым балар, ол бізде Абу Райхан Аль-Бируни болу керек, жауабы Д болады. Абу Райхан Бируни балар өте атақты ғалым болған энциклопедист, ол жерде тоже біздің Орта Азияда туылған кісілердің бірі еді. Мына жерде балар контекст сұрақ жазу туралы берілген екен. Мына жерде тексті пауза қойып оқып алсаңдар болады. Мына жақта да. Ал біз сендермен былай жауап беріп көрейік. Суретте көрсетілген жазу түрі, ол жерде балар бізде көріп отырмыз суреттер, иә? Мына суретте көрсетілген ол сурет болады. Тастағы сурет. Тастағы сурет дегеніміз ол пиктография. Пиктография дегеніміз балар ол picture деген сөзден шыққан, сурет, иә, граф жазу деген сөз, то есть сурет арқылы жазу. Пиктографиядан шыққан әрі таңба бір сөздің мағынасы білдіретін жазу балар, ол бізде иероглифтар болады. Иероглифтар, мысалы үшін, Қытай тілін бір зерттегендер, условно говоря, мен енді білмеймін, мынаның өзі бір сөзді, болмаса бір кезде даже сөйлемді білдіре алады. Балар, мына иероглиф емес еді. Иероглиф білмеймін, просто мысалы үшін сендерге не істеп жатырмын. Ал бізде әріпте ондай емес, біз әріпті мысалы үшін олоқпет дейміз, иә? Біз көрдіңдер ма, бірнеше әріптер жазамыз. Дегенмен балар бұл жерде бізде осын жазғанымыздың өзінде әрбір әріп по отдельности бола алмайды. Көбінесе бірге, иә, бірге бір сөз ғана құрайды. Бірақ бұның ыңғайлысы иероглифтардың саны үлкен болу керек. Ал мына әріптер, мысалы үшін 42 әріппен біз көп деген сөздер жаза аламыз, иә. БЗБ 4-ші мыңжылдықта ежелгі қос өзенінің мемлекеттер тараған жазу балар, ол жерде сына жазу тарайды деп айтатын едік ең алғашқы тақырыптарымызда. Суретті пайда болған дәуір балар ол бізде неолит дәуірінде болады, жауабы Б болады, потому что оның қаған бәрі ол ерте кейін кеш болады. Пиктографияның қолдану аясында тарылу себебі дегеніміз азаю себебі, иә, да, қасиеттерді білдіре алмады, жазу үшін көп уақыт етеді, жазу құралы жетіспеді, түсіну өте қиын болды, бір таңба бірнеше сөз болды дейді. Балар бұл жерде қарап отырсаңдар, ол қасиеттерін білдіре алды, жазу үшін көп уақыт кетті дейді. Бәлкім жазу құралы жетіспеді, түсіну өте қиын болды, бір таңбада бірнеше сөз болды. Міне балар, ең басты проблемасы ол жерде ол көп сөзді білдіре алмай қалды. Біз сендер ажыратамай қаламыз, иә, сол себепті бұл жерде жауабы Е болу керек. Ежелгі грек театрының көрсетілген танымалы трагедиялары
білесіңдер, бізде трагедия бар және комедия бар. Комедиямызда бізде балар, ол жерде сона, құстар, бұлт дейтіндер болатын болса, ал трагедияда Антигона, бұғаланған Прометей деген сияқты бізде трагедиялар бар атақты. Сыншыл реализмнің атақты өкілі, бұл жерде екі өкілі болу керек, Бернард Шоу, және балар бізде, бұл жерде тек қана біреу, Родан келетін тоже бір не бар, Аутсуарес деген жазушы бала, және Бернард Шоудың тағы сол Аутсуарес деген екі жазушы болу керек, бұл жерде пока біреу екен. Аңыз бойынша Рим қаласының негізін қалаған балар ол Ромул болады. Ромул дегеніміз ең қызығы негізін қалаушы бірінші патша, и соңғы басқарушысы да Ромул деп атаған. Ежелгі Египетте адамдарға оқуды жазуды үйреткен ақылдың құдайы балар ол Тот құдайы болады. Яхве дегеніміз ол еврейлердікі, Ахура Мазда парсылардікі, Аид дегеніміз гректікі, Хапи дегеніміз ол Ніл өзенікі, Египеттікі, Анхраманию парсылардікі, Амон-Ра тоже Египеттікі, бірақ күн құдайы. Тешуп дегеніміз ол бізде финикиялықтардың құдайы. 20-шы ғасырдың екінші жартысында пайда болған жаңа жаратылыстану ғылымы. Так, балар, жаңа дейтін болсақ ол геохимия, генетика, так, и биофизика. Сонымен В, С, H болды, е? То есть бұл жерде қалай білесіне? Ну, бірінші генетика, 70-шы жылдар дамай бастады. Андай, қағандары екеу қосылыс болу керек, аралас болу керек. Геохимия, биофизика. Ассирияның езгісіне қарсы көтеріліс жасаған мемлекеттер балар, ол екі мемлекет болу керек, Мидия және Вавилон. Осы екеуі екі жақтан көтеріліс жасайды. 1223 жылы Қалқа өзені бойында монғолдарға соғысқа жасап, ол балар орыстар мен қыпшақтар екеуі қалқыда, бірақ олар екеуі де жеңіліп қалады. Соңына шейін монғолдар екеуін де басып алады. 19-шы ғасырдағы Англиядағы елді басқару жүйесі аталды балар, ол конституциялық монархия. Англияда практически бүгінгі күнге дейін конституциялық монархия болып саналады. Соңғы сұрақтарымыз. 1978 жылы сәуірде Ауғанстанда болған саяси өзгерістер, ол жерде сәуір революциясы болды. Оның нәтижесінде Халық демократиялық партия төңкеріс жасады деп айтамыз, және социалистік құрылысқа көшті дегеніміз дұрыс болады. Сонымен жауабы Б, F болады. 1998 жылы ақш шөл даласы түлкісі атты әскери операциясын жүзеге асырып шабуыл жасаған ел Иракқа, ол жерде Йеменнің жерін басып алған үшін ол жерге төтек жауап нелер болады. 2003 жылы қайтадан Иракқа соғыс жасайды, бірақ ол жерде уже химиялық қару бар екенін айыптап, соның нәтижесінде олар шабуыл жасайтын болады. Балалар, осымен біздің талдауымыз аяқталды. Сендерге қандай да пайдамыз деген шығар деген ойдамыз, және сендерге бір пайдалы мәлімет алған шығарсыңдар деген ойдамын. Барлықтарыңа рахмет, келесі сабақта кездескенше аман сау болыңдар.